Ал үкімет басшысы Олжас Бектенов Астанадағы бірқатар инфрақұрылымдық әлеуметтік нысандарды аралап көрді. Интернационалды тұрғын алабында қуаты тәулігіне 105 мың текше метр болатын жаңа сорғы сүзгі станциясы іске қосылған болатын. Нәтижесінде елорданың ауызсу қажеттілігін толығымен жабуға мүмкіндік берілді. Үкіметтің қолдауымен энергетика саласында бірқатар жаңа нысан құрылысы аяқталды. Бүгінде үшінші жылу электр орталығының бірінші кезегі, сондай-ақ қуаты сағатына 1100 гигакалория болатын тұран және оңтүстік шығыс 2 газ жылу станциясы іске қосылды. Осылайша қаланың жылу беру қуаты 30%-ке ұлғайды. Олжас Бектенов Төле би көшесінде салынып жатқан 2000 орынға айналған жайлы мектеп құрылысымен де танысты.